Вашингтон Ресейдің Сириядағы жеңісіне күмән келтіріп отыр. Және де Құрама Штаттар Даиштан төнген қауіп сейілген жоқ деп Араб Республикасында мыңдаған жауынгерін қалдырды. Десекте Мәскеуде бұл мемлекеттен кетпек емес. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Америка Құрама Штаттары Ресейдің Сириядан өз әскерін әкететіндігіне сенбейді, және де АқШ Мәскеудің осы мемлекетте Даишты жеңдіктеуі ертерек деп есептейді. Мұны Ақ үйдің атын атамаған өкілдер бүгін мәлімдеді. Айта кетсек, дүйсенбі күні президент Владимир Путин ойламаған жерден Сирияға барды, және де сол сапарында Кремль басшысы Ресейдің Асад армиясымен бірігіп лаңкестік топты талқандағанын және өз миссиясын орындағанын атап өтті. Ал президент Башар Асадтың ойынша, бұл одақтастық келер ұрпаққа өнеге болады. Бұл жерде Ресейде Сирияда қан төкті. Екеуін бөліп жармаймыз. 100 жыл өтер. Содан кейін немерелеріміз бен шөберелеріміз екел жауынгерлерінің қаһармандығын тарихтан оқитын болады. Дегенмен АқШ-тың ресми өкілдерінің пікірінше Сирия армиясы саны жағынан аз, күші жағынан осал, сондықтан сырттан қолдау болмаса, ол елдің қауіпсіздігін қамтамасыз ете алмайды. Ал саяси проблемалар шешілмесе, Даишпен өзге де қарулы топтар қайта ұйымдасып, жаңа шабуылға кірісуі мүмкін. Сол себепті Пентагон бүгінде бұл мемлекетте 2000-дай жауынгер ұстап отыр. Кейбір мәліметтерге қарағанда, биыл наурызда Даиш Сирияның 40% территориясын бақылаған, ал осы айдың басында оның қолында 6% жер ғана қалды. Сондықтан бірқатар сарапшылар экстремистік топтан Сирияға төнген қауіп шамалы деп есептейді. Даиштан қаншама территория азат етілді. Сондықтан бұл топқа қазір жасырынып, шабуыл жасайтын жер қалған жоқ. Осының өзі жағдайды өзгертіп отыр. Әрине, Даиш тұтқиылдан атып жаруы мүмкін. Бірақ ондай шабуылдардың әсері сондай ауқымды болады деп ойламаймын. Сейсенбі күні Дағыстан астанасы Махачкала әуежайына 2 ұшақ барып қонды. Олардың бортында Сириядан оралған ресейлік жауынгерлер мен офицерлер. Бірақ миссия осымен аяқталған жоқ. Мәскеу Араб Республикасында бір әуе бір теңіз базасын қалдырды. Сондықтан келешекте мұндай ұшақтар сарбаздармен кері шығудағы жайып емес. Өйткені әскери сарапшылардың ойынша Ресей үшін қазір таяу шығысқа қайта орнығу Асад режимінен де маңызды. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.